Мен, құрметті командам, мен, яғни, осы GMG компаниясына небары тіркелгеніме 4 күн болды. Осы 4 күннің ішінде мен 150 доллар табыс таптым. Бұл деген өте керемет көрсеткіш. Мен кеше өзіме керекті суммаларын шешіп алғам. Қазір мен сізге көрсетейін, сіздерге барлықтарыңызға, мен сүйікті командам. Яғни осы компаниядан 4 күнде, яғни мен счетымда қалған ақшамды қазір мен шешіп алам. Соны, яғни, бұл шынайы екенін, рас екенін қазір мен сіздерге дәлелдеп көрсетейін. Өте керемет. Так, 11 мыңына шешіп алайын, пока керек өзіме. Вот, мелкие. Яғни шамалы тосамыз. Так, карточкамызды аламыз. Мынау менің чегім, жаңағы шешіп алған. Мынау, яғни, менің чегім. Мынау, міне, менің сүйікті командам, 4 күннің ішінде тапқан табысым. Кеше мен жұмыстан шыққаннан кейін өзіме керекті ақшамды шешіп алған болатынмын. Өзіме бір жұмыстармен керек болып қалып, мынау счетымдағы қалған мен ақшамды жаңа, міне, шешіп алып тұрмын. Бұл өте шынайы, рас бизнес. Сол үшін командама қосылыңыздар деп мен сіздерге айтқым келіп тұр. Командам, тек қана биік шыңдардан көріне беріңіздер. Бірге бір ұжым болып, бір ұйым болып, осындай жетістіктерге жете берейік. Бұл тек қана алды, бұл тек қана басы. Бір ұйым болса, бір ұжым болса, біз бұдан да көп миллиондап ақшалар табамыз әлі талай. Жұғысты болсын сіздерге!